Пентагонинг дүшәмбе күнге маалыматы бойынша Латвияның пайтақты Ригаға 750 дона харби техника еткізіп берілген. Маалыматқа көрі, бұл харби операцияның бір қысымы болып, Атлантик халқылыныш деп аталған. Кейінгі қасыда Балтық бойы өлкелерге яна 3000-ге яқын ақшының харби ходымлар юборлады. Улар Эстония, Латвия ва Литва білан бірге 3 айлық харби машғулат ғойасты іштірок етады. Атлантик халқылыш операциясы Россия томандан хаф күші өткен вақытта НАТО-ның харби тайоргерлігіні көрсетеген операт. Ислам давлаты гурухының жангарлары Ливияның нефт ишлап чықарыш ишханасынан 9 чет өлкелік мутахайсыны үшлап келішті. Малымотны Австрияның хүкіматы тастықлады. Гаровге олингерлерінің қаторды 4 филиппинлік, 2 бангладешлік ва Гананың Чехияның қоролары бор. Хүчім жарайонда ишхананың 11 қаролы халок болген. Хозырча жангарлар алоқаге чықып, өз талабларына айтышма. Қойош батареясы білен ішілеген Швецияның үчағы дүнияны кезішінің ілкі босқышчыны якүлләді. Абу-Дабиде үчген самолет 13 сауаттан кейін Аман пайтақты Маскатның аэропортуге қонды. Илк саяхатке чайын тозарлар тосқылик қылды. Үчағыны швейцариялік 2-3-3 навбаты білен бошқарып 35 000 чақырымны босып өтмоқта.